Дәл қазір мен сіздерге палаудың күрішін шашпалы, яғни рассыпчатый етіп жасалу жолын көрсетемін. Күріштің шашпалы болуына судың мөлшері, күріштің түрі және осы видеода көрсетілген кейбір моменттер әсер етеді. Сол үшін видеоны соңына дейін көріңіздер. Маңызды моменттерді жіберіп алмаңыздар. Алдымен күрішке тұз саламыз, бір уыстай. Менде күріш 800 грамм және мен ұзын дәнді күрішті таңдадым. Үстінен жылы су құямыз. Суымыз күрішті толықтай жабуы қажет. Міне осылай күрішімізді өңдеп аламыз. Енді достар, зирвак дайындауға көшеміз. Ол үшін қазанға сұйық май құямыз. Сұйық май менде шамамен 100 грамм. Артынан пияз жібереміз. Пияз бір дана жарты шеңбер пішінінде кесілген. Пиязды қызарғанша қуырамыз. Пиязымыз қызарғаннан кейін етімізді жібереміз. Менде ет сиыр еті 500 грамм. Сіз басқа да етті қолдансаңыздар да болады. Етіміз қызарғаннан кейін дәмдеуіштерді қосамыз. Менде дәмдеуіштерден 1 шай қасық тұз, жарты шай қасық қара бұрыш, 1 шай қасық кептірілген сарымсақ және де 1 шай қасық зира. Дәмдеуіштерді қосып болғаннан кейін жақсылап тұрып араластырып қуыруды жалғастырамыз. Шамамен тағы да бір 5 минуттай қуырамыз. Содан кейін сәбіз қосамыз. Сәбіз менде көп мөлшерде 6 дана үлкен сәбізді торадым. Сәбізді қосып етпен араластырып қуыруды жалғастырамыз. Шамамен тағы да бір 10 минуттай қуырамыз. Ендігі кезекте қосатын горох нутты алдын ала дайындап алу қажет. Мен оны бір түн бұрын қайнаған суға салып қойдым. Сіздер 1 сағаттай қайнатсаңыз да жеткілікті. Горох нуттың үстіне кесемен жауып қойыңыздар. Ендігі кезекте қосатын мейіз өз дәміңізге қарай және жарты шай қасық зира. Құйылатын судың мөлшері сәбізді әлсін жауып тұру қажет. Енді сарымсақтарды орналастырып аламыз. Және де мен 2 ащы бұрышты қостым. Қазанның қақпағын жауып, жай отта 40 минуттай қайнатамыз. 40 минут өткен соң горох нуттың үстінде тұрған кесені, сарымсақты және ащы бұрышты алып тастаймыз да жақсылап тұрып араластырамыз. Күрішті қосатын уақытта жақындап қалды. Күріштің суын төгеміз. Жақсылап тұрып жуу керек достар. Шамамен 6-7 рет суы мөлдір болуы керек. Жуып болғаннан кейін зирвактың ортасына, яғни қазанның ортасына қасықпен жайлап саламыз. Ортасына салып болғаннан кейін ортасынан сосын жандарына жаямыз. Палау дайындаудың ең маңызды жеріне келдік достар. Мұқият қараңыздар. Күрішті салып үстінен су құйып қақпағын жауып қарап отырмаймыз. Қазір видеода көрсетем, дәл солай жасауыңыз қажет. Сонда ғана күрішіңіз шашпалы, яғни рассыпчатый болып шығады. Достар, су құйғанда мұқият болыңыздар. Су мен күріштің арасы 1 сантиметрде болуы керек. Одан артық болмасын. Қақпағын жауып күрішті 10 минуттай пісіреміз. Осы әдіс не үшін қажет екенін түсіндіріп кетейін. Осы әдіс арқылы біздер күріштің суын азайтамыз. Негізгі мақсат сода. Қазанның асты жай отта болуы қажет. Суы біткенше осылай бірнеше рет қайталап шығамыз. Суы біткеннен кейін қазанды оттан алып тастаймыз. Қақпақпен жауып, үстіне орамал төсеп 20 минутқа қалдырамыз. 20 минут өткеннен кейін қақпағын ашып, күрішті жақсылап тұрып араластырып аламыз. Міне, достар, палауымыз дайын болды. Күріші шашпалы, яғни рассыпчатый болып шықты. Қазір видеодан сіздер көре аласыздар. Міне, не осындай әдемі рассыпчатый, яғни шашпалы болып шықты. Енді подачаға дайындаламыз. Подачасында
Палаудың үстіне аз көк қосып, мана шығарып қойған сарымсақтар мен ащы бұрышты қойып шығамын. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Үйден дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздің де палауыңыз шашпалы, яғни рассыпчатый болып шығады, міндетті түрде. Сіздермен болған Дәурен. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.